Үздік, ең тәртіпті сынып болатындарыңызға сенемін. Азамат барда біздің сынып никак ұтпайды ғой. Ұтпаған былай тұрсын, қатыспаймыз да ғой. Керексіз оймен Терпей аласың ба, не? Миым сөзіне көптің жиі алданып, әйтеуір. Сіз біздің сынып тәртіпті сынып болатынына сенімсіз ба? Бәрі мүмкін ғой енді. Класс бойынша кешірім сұраудан ол ештеңе емес. Қала бойынша бірінші орындасың ғой сен. Неге төбелес шығара беретін сыныппыз? Кім жауап береді осыған, а? Ей, бүгіннен бастап ұмытыңдар, мен енді класстың атаманымын. Не ғой анау? А, айтсайшы. Ой, ештеңе. Рай емес, ана қызға ерке Маня. Маған қарап шыныңды айтшы, сезім барын мойындайықшы. Мойындайшы. Бірақ Ералыхан, саған өзгеру керек. Сол кезде сенімен бәрі дос болады. Маған қарап шыныңды айтшы, сезім барын.